зейнетақы менен жәрдемақы мөлшері көбейді. Ассалауму алейкум, құрметті көрермен. Бізді тамашалауды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Зейнетақы мөлшерінің ең төменгі мөлшері 68,2 мың теңгеден 77,4 теңгеге көбейе өсті. 2,2 миллион зейнеткердің барлығының зейнетақысы көбейді. Мүгедектік және асыраушыларынан айырылған жағдайда төлетін жәрдемақының мөлшері артты. Сондай-ақ әйелдерге бала тууға байланысты төленетін мемлекеттік қолдаудың мөлшері өсті. Республикалық бюджеттен жұмыс істемейтін ата-аналарға бала күтімі бойынша жәрдемақы тағайындалады. Оның мөлшері биылдан бастап 8,5% өседі. Жаңа жылдан бастап көп балалы отбасыларға арналған жәрдемақы мөлшері де артады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.